волонтерлік халықтың шынайы болмысы. Елордада Орталық Азия волонтерлерінің форумы өтті. Дінаралық диалог алаңы. Әлемдегі дін басшылары тағы да Қазақстанда бас қосады. Депутаттар ел арасында, сенаторлар халықтың көкейіндегі мәселелерді тыңдап қайтты. Бүгін осы және өзге де тақырыптар тұздық етеміз. Армысыздар, бұл Сенат сөзі. Қазақстанда Орталық Азия волонтерлерінің форумы өтті. Жиынға Орталық Азия елдерінен Әзербайжан, Ресей мен Түркиядан сарапшылар, үкіметтік емес ұйым өкілдері мен волонтерлер келді. Сенат төрағасы бүгінгі қоғамда дұрыс құндылықтар жүйесін және өз ара көмек пен қолдау идеяларын барынша дәріптеу аса маңызды екенін атап өтті. Қазіргі таңда көптеген адам үшін еріктілер мен қамқор азаматтардың қолдауы аса қажет. Қайырымдылық адамзаттың асыл қасиеттерінің бірі және ізгіліктің анық көрінісі. Оны күні кеше пандемия кезінде де аңғардық. Волонтерлер отанға қызмет етудің жарқын үлгісін көрсетті. Инициатива президента Казахстана по поддержке волонтерства была особенно своевременной. Сол кезеңде пандемияның басталғаны белгілі. Сондықтан Қазақстан президентінің волонтерлікті қолдау жөндегі бастамасы уақытлы және маңызды шара болды. Шын мәнде, еріктілер медицина қызметкерлерімен бірге коронавируспен күрестің алдыңғы шебінде жүрді. Волонтерлер көмекке мұқтаж адамдарға қолдау көрсетіп, ауқымда жұмыс атқарды. Сол кезде батылдық танытып, қажырлы еңбек еткен барша еріктілерге тағы да алғыс білдіреміз. Парламент волонтерлік қызметті дамыту туралы заңға түзетулер енгізді. Заң күзді күшіне енеді. Жоба үш негізгі бағыттан тұрады. Олар волонтерлік қызмет, қайырымдылық және үкіметтік емес ұйымдарды мемлекеттік қолдау. Жаңа нормаларға сәйкес енді қайырымдылық ұйымдарына мемлекеттік меншік нысандары жеңілдікпен берілмек. Сондай-ақ оларды мемлекеттік деңгейде көтермелеу үшін қайырымдылық жасағандарға жоғары награда беру қарастырылған. Бұдан бөлек үкіметтік емес ұйымдардың әлеуметтік жобаларын қолдау, оларға сыйақылар тағайындау, гранты қаржыландыру мәселелерінде жүзеге асыру көзделген. Со стороны Сената, парламента продолжим держать на особом контроль эти вопросы. Парламент Сената елдегі волонтерлік қызметті одан әрі дамыту мәселелерін әрдайым бақылауда ұстап отырады. Бұл бағытта басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп жұмыс істейміз. Волонтерлік туралы заңнаманың елімізде, әсіресе өңірлерде іске асырылуына мониторинг жүргізудің маңызы зор. Қажет болған жағдайда құқықтық базаны жетілдіре түсеміз. Форумға қатысушылардың қатары көп болды. Бұл мәселенің өзектілігін көрсетеді. Волонтерлардың жұмысы тек әлеуметтік мәселелермен шектелмейді. Мысалы, универсиада немесе экспо көрмесі сияқты ірі спорттық іс-шаралар кезінде мемлекетке көмекке келді. Келесі айда елімізде өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезі кезінде де қол ұшын беруге дайын. Қазақстанда 2020 жылы волонтерлер жылы деп жарияланды. Бұл бастама елімізде волонтерліктің дамуына айтарлықтай серпін берді деп атап өтті Мәулен Әшімбаев. Бірақ бұл жұмыс әрине бір жылмен шектелмейді. Форумға келген делегаттар өңірдің барлық волонтерлер үшін үйлестіруші алаңға айналатын Орталық Азия хабын құруды ұсынды. 14-15 қыркүйекте елордада әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі өтеді. Оның жұмысына 500-ге жуық волонтер қол ұшын береді. Әрине, олардың көмегінсіз осына ауқымды шараны өткізу оңай емес. Себебі елордаға әлемнің 50 елінен 100-ден астам делегация келеді деп күтілуде. Биылғы съездің басты тақырыбы пандемиядан кейінгі кезеңде адамзаттың рухани және әлеуметтік дамуындағы діни көшбасшылардың рөлі болмақ. Мен осы жалпы съезде волонтер болып келемін. Және де біздің шешетін мәселеміз бұл, біз аэропортта делегаттарды ең бірінші болып қарсы аламыз. Қазақстан деген жалпы өзі бізден басталады делегаттар үшін. Қазақстанның барлық қонақ жайлығын көрсетуге біз тырысамыз. Дін басшыларының құрылтайына Рим папасы Франциск, Аль-Асхардың жоғарғы имамы Шейх Ахмад ат-Тайеб, Израильдің Ашкенази раввины Давид Лау, Израильдің бас сефард раввины Ицхак Йосеф және тағы басқа әлемдік және дәстүрлі дін өкілдері келеді. Съезд лидеров мировых традиционных религий. Бұл съезд тарихи сәт болатын анық. Оның басты мақсаты бейбітшілік пен келісімді ілгерілендіру.
ұлтыралық және конфессиялық тұтастықты сақтау, қазіргі заманға тәуекелдерге жауап беру. Жетінші съездің тақырыбы пандемиядан кейінгі діни лидерлердің адамзат өміріндегі әлеуметтік және рухани құндылықтарын дамытудағы рөліне арналады. Елорда төріне дін басшылары биыл жетінші мәрте жиналады. Бұл басқосулар халықаралық деңгейде өз бағасын алып, сан алуан конфессиялар мен әлемдік діндер өкілдерінің альтернативті келісім мен диалог алаңына айналды. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, мұндай шаралар дін өкілдері арасындағы байланысты арттырып, өзекті мәселелерді талқылауға ықпал етеді. Әлемді әбігерге салған терроризм, экстремизм және әскери қақтығыстарды азайтудың жолын бірігіп іздеуге мүмкіндік береді. Ал съезде қабылданған декларация халықаралық ұйымдарға жіберіледі. Депутаттардың аймақтарға сапары жалғасты. Сенаторлар тұрғындардың мұң мұқтажын тыңдады. Елге жүргізіліп жатқан саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалардың жай жапсарын түсіндірді. Депутат Жеңіс Нұрғалиев пен Сергей Карплюк Қостанай облысының Науырзым және Амангелді аудандарында болды. Аудан тұрғындармен кездесіп, әлеуметтік мәселелер талқылады. Елді мекендерді инфрақұрылыммен жабдықтау деңгейімен және жолдардың жағдайымен танысты. Мемлекет қана емес, оның барлық басқару деңгейі, сонымен қатар жеке құрылымдар, қоғам, ауылдағы әл-ауқаттың дамуы мен артуы үшін жауапкершілікті бөлісуге тиіс деп атап өтті Жеңіс Нұрғалиев. Ауыл тұрғындары бұқаралық спорт түрлерін дамыту үшін дене шынықтыру, сауықтыру кешендерін салу қажеттігін айтты. Ал депутат Ғұмар Дүйсенбаев Атырау облысында болды. Индра ауданындағы йодталған жоғары сұрыпты тұз өндіретін кәсіпорын жұмысымен танысты. Бүгінде 150 мың тонна тұз өндіретін серіктестік жергілікті 100-ге жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. Атырау облысы бойынша ауыл шаруашылығы саласындағы жобалар аясында жылы жайлар өндірісін дамыту қарқынды жүзеге асырылып жатыр. Соның арқасында халықты жергілікті өніммен және жұмыспен қамтуға жол ашылды деп атап өтті сенатор. Ал Махамбет ауданында депутат шаруалармен кездесті. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысында болып аймақтың тыныс-тіршілігімен танысты. Бүгінгі Батыс Қазақстан облысына келген сапарымның негізі мағынасы елмен, елдің проблемаларын білейін, жаңа елді мекендерге, елдегі мынау мекемелерінің проблемаларын білейін, негізі елдің әл-ауқатын білейін деп келіп жатқан жағдайларымыз бар. Өзіме сол сапардың ішінде проблемасы бар бір мекемелермен барып кездесейін, басшылармен, жаңа жұмысшылармен кездесіп сөйлесейін деп. Депутаттар ел арасында болған кезде жиі көтерілетін мәселенің бірі әйелдердің зейнет жасы. Жұрттың аманатын сенаторлар жерге тастаған емес. Жақында Дана Нұржігіт әйелдердің зейнетке шығу жасын 58-ге дейін төмендетуді сұрап, премьер-министрдің атына депутаттық сауал жолдаған болатын. Сенаторының айтуынша, әлеуметтік желідегі парақшасына да осы мәселеге қатысты көптеген сұрақ түскен. Сенатор Дана Нұржігіт үкімет басшысының атына жолдаған депутаттық сауалында бірнеше дәлел келтіріп қана қойған жоқ. 60 жасқа дейінгілерді жұмысқа орналастыру мәселесін қалай шешеміз деген сауал тастады. Қазақстанда зейнеткерлік жасқа дейінгі адамдарға жұмыс табу қиын екені жасырын емес. Премьер-министр Әлихан Смайылов депутаттық сауалға қатысты ресми жауап берді. Аталған мәселе үкіметтің назарында делінген. Зейнеткерлік жасты төмендетуге қатысты мәселе бойынша өткен жылдан бастап Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі белсенділермен тұрақты негізде жұмыс жүргізіп келеді. Атап айтқанда, мемлекеттік органдар өкілдерінен тұратын жұмыс тобы министрліктің және жанұя отбасын қолдау орталығының алаңдарында бірнеше кездесу өткізген. Әйелдердің зейнетке шығу жасы деген мәселеге қоғамның назары ерекше. Оны мен ел аралап жүріп, сайлаушылармен кездесіп жүріп көзім жетті. Әсіресе әйелдер жауап қандай болды, енді не болатын болдық, бізде зейнет жасына жақындап қалдық деген сұрақтарды қойған кезде, әрине ел аралауға шыққан кезде мен ол жауапты алған едім. Бірақ дәл осылай болады деп ойлаған жоқпын. Смайылов мырзаның маған берген жауабына әрине менің көңілім толған жоқ. Алдағы уақытта елдегі экономикалық жағдаймен әрине есептесіп, санасып отырып, бұл мәселеге тағы да оралады деген үмітім бар. Ал әзірше менің де зейнетке шығар жасқа жақындаған әйелдердің де бұл жауапқа көңілі толмайды деп ойлаймын.
Осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмәм. Сауатты оғамда салауатты өмір сүрейік.